Қарулы күштердің құрметті ардагері Жәңгір Әжімгереев 9 мамыр жеңіс күнінде зеңбірек ескерткішіне гүл қоюды өзіне парыз санайды. Бұл күні ардагер 1941 жылы соғысқа аттанып, 1943 жылы жараланып, елге келген әкесін еске алып рухына тағзым етеді. 32 жылын әскери салаға 25 жылын ұстаздық етуге арнаған ардагер бүгін сол әдетінен жаңылмай Кереев көшесіндегі ескерткішке келді. Францевиктің баласымын. Әкем соғысқа қатысқан. Мен өзім соғыстың баласы. Соғысқа басталғанда мен 7 ай дедім. Міне, қазір әрине маған бұл күн өте қымбатты күн. Сондықтан еске алуға барлық халқымыздың ерлігін, еткен қызметтерін осы біздер осылай осы күні бейбіт уақытта өмір сүрген солардың арқасында деп ойлаймын. Сондықтан мен осыны міндетім деп санаймын, келу өзімнің құрметімді көрсетуге. 101-ші атқыштар бригадасы мен 312-ші атқыштар дивизиясының құрметіне орнатылған ескерткіш алдындағы еске алу құрмет көрсету шарасы балалар және жасөспірімдер шығармашылық орталығының міндетіне жүктелген. Ерлікке тағзым, бейбіт күнге алғыз. Ұстаздары балаларды осыған тәрбиеледі. Қанша дегенменен аталары соғысқа қатысқан солардың әңгімесін, естелігін естіп өскен ұрпақ олар шыныменен құрметтейді. Өйткені азайып қалды, қазір тек саусақпен санарлық. Дегенменен сол бұл соғыстың енді ұлы отан соғыс деп аталатын жөнінде бар ғой. Отанымызды қорғадық. Қазақстаннан қаншама жаңағы бригада, дивизия құрылды. Солардың көпшілігі елге оралмады аман есен. Сондықтан бұл енді қасиетті жадымызда қалатын мейрам деп есептейміз. Әлия кестелі орамал ескерткіш маңында соғыс жылдары жауынгерлерге рух берген, жігерлендірген әндер мен батырлардың ерлігін дәріптейтін туындылар орындалды. Жеңіс күніне арналған әндерді орталықтағы ән би өнер үйірмесіне қатысатын балалар 1 сағат бойы шырқады. Жүрегі сағынышқа толы көрермен әкесін, бауырын соғыс жылдары бейбіт заман үшін жанын берген батырларды еске алып, көз жасына ерік берді. Концерттік бағдарлама кезінде жасөспірімдер заманауи әндерге билеп, жауынгерлік іс-әрекеттер көрсетіп, мұңайған жұрттың көңілін серпітуге де тырысты. Бір сағатқа созылған еске алу тағзым ету бағдарламасы ескерткішке гүл қоюмен аяқталды. Колледждер мен мектеп ұжымдары, ардагерлер мен қаланың қарапайым тұрғындары, оқушылар ерлікке бас иіп, құрмет көрсетті. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік.